Жарылқасын Үсенбаев Шымкент қаласынан келген ұшқыш болуда бала кезінен армандапты. 2017 жылы мектеп бітіріп, әскери институтқа арнай келіп, құжат тапсырған. 2 жыл қатарынан институттың нормативінен өте алмай, оқуға түсе алмапты. Ер кезегі 3-ке дейін деп білетін ер жігіттің 3-ші мәрте құжат тапсырғанда жолы болды. Оқуға түстім, арманыма жеттім. Әскери бүгін әскери ант қабылдау күні. Біз үшін ұлы күндердің бірі. Әрқашанда отанымызға, елімізге, жұртымызға қызмет етеміз. Әскери институтқа оқуға түсушілерге қойылатын талап қатаң. Жыл сайын бір орынға 3-4 үміткер таласады. Талапкер арнайы сараптамалық ережелерден сүрінбей өтсе ғана ұшқыштар қатарын толықтыруға мүмкіндік алады. Есесіне әбден шыңдалып, әуе техникасын жетік меңгерген түлектерге қашанда сұраныс бар, жұмыссыз қалмайды. Болашақ ұшқыштарда даярлап шығаратын оқу орнына Қазақстаннан бөлек көршілес елдерден келетіндер де көп. Биыл Қазақстаннан 100, Тәжікстан мемлекетінен 10 курсант оқуға түсті. 110 курсанттың 52-сі ұшқыш болуды таңдаса, 58-і инженерлік мамандыққа оқуға қабылданды. Бүгін күннің ерекшелігі былтырға қарағанда курсанттардың жаңа оқуға түсу деген осында ұшқыш мамандығында болу деген жаңағы өздерінің армандары өте көп. Отан алдындағы борышын атқару жалпы айтқанда жылға сайын біздің Қазақстан Республикасының азаматтарының отанға деген сүйіспеншіліктері бәрі артып келатыр. Осы сәтті пайдаланып отырып Қазақстан Республикасының қарулы күштерін, әуе қорғаныш күштерін, әскери институтының ұжымын бүгінгі әскери ант қабылдауымен шын жүректен құттықтағым келеді. Халқымыз тыныш, отанымыз аман, аспанымыз ашық болсын. Бүгінде институттың әскери техникалық базасы нығайтылды. Бірнеше жыл бұрын су жаңа әуе техникасы алынды. Қазір курсанттар ауа райының қолайсыздығына қарамастан көкке еркін самғап, жауынгерлік рухтарын шыңдай алады. Оқу орны өз тарихында бірнеше рет өзгеріске ұшырады. Бір жылдары азаматтық авиацияға да кадр дайындады. Ал қазір институт тек әскери авиацияға қажетті инженерлер мен ұшқыштарды оқытады. Қазір 500-ден астам жас білім алып жүр. Лағат Арғынұлы, Алексей Оразов, Тәулік.